Қайырлы күн, құрметті көрермен. Менің есімім Магрифа Нұрғалиевна болады. Негізгі мамандығым бейнелеу өнерінің ұстазы. Мен сізбен өте маңызды ақпаратпен бөліскелі отырмын. Жалпы әлемде қаншама адамдар, миллиардтаған адамдар, әркім өзінің қолынан келгенше, мүмкіндігі жеткенше әртүрлі тірлік істеп күн көруде. Ал бірақ неге біреулер толыққанды жеткілікті өмір сүреді, ал біреулер жетіспеушілікпен күн көруде. Олай болса, оның себебін мен сіздерге мына мықты фактпен келтіріп өтейін. Әлемде табыс табудың екі түрі бар. Біріншісі сызықтық табыс деп аталады, екіншісі пассивтік табыс деп аталады. Әлемде 100% адам бар. Сонымен қатар 100% ақша бар, қолдан қолға ауысып жүретін. Енді әлемнің 90% адамы мына әлемнің 10% ақшасын сызықтық жолмен тауып келеді. Қалған 10% адамы әлемнің 90% ақшасын пассивті жолмен тауып жатыр. Енді сызықтық табыс дегеніміз ол қалай көрінеді? Біз қаншалықты көп жұмыс істесек, соған байланысты табысымыз да көп болады. Жұмысымыз азайса, табысымыз да азаяды. Бір күн жұмысқа шықпасақ, бізге соңында табыс жоқ. Яғни айлықтан айлыққа, айлықтан айлыққа. Енді осы жерде қазіргі таңда айлыққа жұмыс жасап жатқан адамдар өте көп. Орта есеппен, орташа айлықты есептеп алып қарайтын болсақ, примерно 150 мың теңге деп алайық. Енді осыдан 7-8 жыл бұрын, 10 жыл бұрын 150 мың теңге алып отырған адамдар көп болса бір 80 мың теңге табыс алып отырды. Енді арада уақыт өте келе не болып жатыр? 2 есеге айлығымыз көтеріліп жатыр. Олай болса, тағы да арада уақыт өте келе 300 мың теңгеге айлығымыз көтерілді делік. Енді қарап отырсақ, кезіндегі 80 мың теңге мен қазіргі 150 мың теңгенің құны теңесіп жатыр десем, келісесіз бе? Әрине келісеміз. Яғни ақшаның құнсыздығы, ай сайын қымбатшылық, бағаның бір орында тұрмауы, яғни инфляция салдарынан не болып жатыр? Бізде ақша құнсызданып жатыр. Яғни уақыт өте келе 150 мың теңге мен 300 мың теңгенің құны да теңесіп қалуы әбден мүмкін. Яғни кезіндегі 80 мың теңгенің құнын тауып жатыр екенбіз. Енді адам баласы өмірге тек ішіп жеп кетем деп келмейді ғой. Кез келген адамда өзінің алға қойған арман мақсаты болады. Мысалға алып қарайтын болсақ, 10 мың долларға бір машина мінсем дейді кез келген адам. Баспана мәселесі, бір 70 мың долларға квартира алсам дейді. Сосын көптеген айлықпен жұмыс жасап жатқан адамдардың ойында не болады? Қазіргі таңда традиционный бизнестер көп, который жоқ дегенде бір 15 мың долларды құрайтын. Жоқ дегенде 15 мың долларға біз жеке кәсіп ашқымыз келеді. Енді осы үшеуінің өзін есептеп қарайтын болсақ, бұл жерде той жиынымыз бар, ішіп жеміз бар, киім кешегіміз бар, оны есептеп жатқан жоқпыз. Тек осы үшеуінің өзі 95 мың доллар ақшаны құрап отыр. Енді 150 мың теңге айлықпен 95 мың доллар ақшаны қанша уақытта бізге жинауға болады? Жалпы мүмкін бе? Әрине мүмкін емес. Бірақ айына өзімізді қинап, ішпей жемей 200 доллардан жинап көрейік. Бір жылда 12 ай бар, біз жинаймыз 2400 доллар. 10 жылда 24 мың доллар жинайды екенбіз. Енді өзім есептеп қойғанмын, 40 жылда жинаймыз 96 мың доллар. Яғни мына ақшаны бізге жинау үшін 40 жыл уақыт керек екен. 40 жыл. Енді осы жерде ойлап қарайтын болсақ, қазіргі 10 мың доллар тұратын машиналар 40 жыл емес, кеше 15 жыл бұрын ғана 1000 доллар тұрды. Келсесіз ғой. 70 мың доллар тұратын үйлер 15 жыл бұрын 7 мың доллар тұрды. Кезінде 15 мың доллар емес, 1500 долларға да адамдар талай тірлік істеп жағдайларын жасады. Енді қарап отырсақ, мына 40 жылда жинаған біз 96 мың доллардың құны не болатынын біз тағы да білмейміз. Мүмкін бір крутой сотка болуымыз мүмкін, әрине ол да болашақтың еншісінде, бір сөзбен айтқанда. Енді осы жерде қарап отырсақ, мына 100% адамның 5% ғана мына арман мақсатқа қартайған шағында ғана қол жеткізе алады екен. Өйткені жұмыс істесек ақша бар, істемесек жоқ. Яғни сызықтық табыста жүрген адамдар, қарапайым күнделікті айтып жүрген мұғалім дейміз, медиктер, бір сөзбен айтқанда айлыққа жұмыс жасап жүрген адамдар, базарда жүрген адамдар, таксистер, шағын жеке кәсіпкерлер. Енді сызықтық табыс сізге түсінікті болды деп ойлаймын. Енді келесі
Екінші, пассивтік табысты алып қарайық. Пассивтік табысты алып қарайтын болсақ, біз басында бұл жерде көп жұмыс жасаймыз, табысымыз аздау табады. Жұмысымыз азаяды, табыс түсе бастайды. Күн келеді, тек қана контроль жасау арқылы біз үлкен табыстар тауып отыра аламыз. Жалпы осындай пассивтік табыс барына сенесіз бе? Мен де сіздің орныңызда болғанмын, түсініп отырмын, мен де сенбегенмін. Бірақ бұған келтіретін мысал өте көп. Барлығымыз актив, билайн, сотовый связь пайдаланамыз, осы жерде алып қарайтын болсақ, активті мысал ретінде алатын болсам, активті бізге түріктер алып келген. Олар не білді? Олар ақпарат білді, что Қазақстанда актив жоқ екен. Енді олар не істеді? Басында Қазақстанға келіп көп жұмыс жасады. Сет орнатты. Бірақ табыс аздау тапты. Уақыт өте келе халық тұтына бастады, жұмыстары азайып, табыс түсе бастады. Енді қазір әр адам өзіне қажеттілігі үшін ай сайын активке единица салып отыр. Нәтижесінде актив центрдің басшылары бір қалыпты үлкен табыстарға ие болып отыр. Ешқандай түріктің баласы көшеде актив сатып жүрген жоқ, яғни сетті орнатып тастады, айлықтарға отырғызып қойды адамдарды, основной пайданы не істеп жатыр? Ай сайын неше миллиондаған ақшаны өздері тауып отыр. Яғни пассивтік табыс дегеніміз осылай көрінеді. Енді пассивтік табысқа қосымша айтып кететін жағдай, кезінде ақпараттар келді өмірімізге 20 ғасырда. Ертең уақыт өте келе недвижимость, жер, квартиралар жалпы қымбаттайды деген ақпараттар келді. Бірақ сол ақпаратты қолданып, түсініп, қабылдаған адамдар не қылды? Жер алып қойды, квартира алып қойды барынша. Сол адамдар не қылды? Қазіргі таңда ұтып отыр. Яғни ай сайын квартираға беріп, өзінің пассивтік доходтарын тауып отыр. Ал ол ақпаратты түсінгісі келмей қабылдамаған адамдар не қылды? Уақыт өте келе тек қана өкінді. Тура сол сияқты пассивтік табысқа келтіретін мысалдар өте көп өмірде. Ал енді мен бұл жерде не айтқым келіп отыр сізге? Осы 40 жылдағы табысымызды 4-5 жыл аралығында осы бизнестен табуға болатын мықты проект ұсынып отырмын сізге. Енді сізде осындай сызықты табыспен күн көріп жүрген болсаңыз, кредиттен шаршасаңыз, ақшаның құнсыздығы, ақшаңыздың қалаған өміріңізге жетіспеушілігі, айлығыңыз бір орнында, осының барлығынан шаршаған болсаңыз, действительно өміріңізді өзгерткіңіз келсе жақсы жағына, онда мына нөмерге хабарласуыңызды сұраймын. Өміріңізді жақсы жаққа өзгертуге ақпараттар өте көп. Олай болса келесі эфирде көріскенше. Қош сау болыңыз. Енді қазір сіз өте қысқа әрі нұсқа айтылған видеороликтен мен сізге ұсынғалы отырған мүмкіндіктің негізін түсінесіз. Сейчас такое время, қазір түсініңіздерші бір нәрсені. Үй алатын заман емес, қазір үй алатын заман, поймите? Слышите, ма? Мой наставник всегда меня учил: Мақсат, вы, казахи, очень скромный народ, говорит. В СНГ, который живет, не имеет киргиз, казах, узбек, вы скромный народ, говорит. Но пойми, скромность неоплачиваемый характер в 21 веке, говорит. Понимаете, сейчас такое время, қазақтан мынандай мақал бар, заманың дейді, түлкі болса тазы болып шал дейді. Ол дегеніміз не? Давайте разберем. Вот на русском это будет переводиться так: если твой век лисиный, Дима, тогда тебе нужно стать кем? Охотничьей собакой, говорит. Вы согласны? 21 век это түлкі заманы ма? Да, түлкілердің көбейген заманы қазір. Понимаете? Енді тазы болып шал дейді. Қараңыздар, заманның талабы сондай болып тұр, түсініңізші. Хотите, не хотите, ребята, вы должны измениться. Потому что я вам раскрою этот секрет. Когда первый раз вышел интернет, телефон, что мы сказали? Ой, керек жоқ, кім оны айналсат, не надо, это все нам. И все сейчас где сидим? Да, все сидим в телефоне. Хотим мы, не хотим, ребята, мы должны измениться. Бізге сол заман келді, тазы болып шалатын заман, қазіргі заман. Понимаете? Нету 20 века, ребята. 21 век, информационный век. Сейчас именно будут знания, кімде очень много знаний, они будут лидировать, понимаете? Кто целеустремленный, они будут лидировать. Кто любит свою работу, кто поймал свою страсть, они будут лидировать, понимаете? Сейчас не такое время. Сол үшін үй алмау керек, қазір үй алу керек. Көп үй алу керек, қазір үй алмау керек. Түсінтірсіздер ма? А то біреулер айтады: вот я такая, я не могу подойти к этому человеку, я вот боюсь, я не могу вот этого делать. Я тоже боюсь, ребята, я тоже боюсь.
Понимаете? Но, извините, у меня есть мечта. Ради мечты я готов перешагнуть через этот страх. Понимаете? Вот здесь нужна ваша мечта. Готовы вы ради мечты идти до конца, вы понимаете? А я готов вас сопровождать, если вы готовы идти. Как вам такая идея?